Ишгал етілген Қырымда октябрьнің 14-інде өткерілген бір кішілік наразылықларының иштиракчилеріне берілген пара жазаларыны ödemek үшін ақча топла башладылар. Марафонны Қырым бірдемлігі жемаат бірлігі илан етті. Декабрьнің 18-інде ишгалчы акимиет бір кішілік наразылықларының иштиракчилеріне қаршы 80-ден зияде канунсыз тарзда махкум чыгарган еді ве жөремелерінің умumi миqdары карарнен 800 000 рубле тешкил етті. Бу пара миqdары артаржактыр, чөнки бір кач фаал üzerinde mahkeme отырышы да кечирилмеген. Кырым татарларга кол тутмак васталары акында UATV хаберлеріне Кырым бірдемлігі бірлігінің темсилчisi Сервер Мустафаев тариф етті. Все, кто хотят поддержать, кто считает это дело правым. Кол тутмага истеген буйшны лайык көргенлер фикир билдирмек эмди объектив Кырымдын шымдыки вазиятны уйгун бір фикир билдирмек акында сый болганлар Кырым бирдемлиги файлеринде муражат этип акча бере биле. Яда Кырым бирдемлигинин Facebook сайтасында өз истегини яза. Файлерден сора биле. Біз Кырымда пара беру шартларыны акында билдирмиз. Кырым тышында Кытай, Украинада яда Русияда булунганлар эсе банк хесапларыны ала биле.